Жөлек жауһарлары осындай атаумен Шиелі ауданына қарасты Жөлек ауылында облыстық ақындар айтысы өтті. Сыр жүйріктерінің басын қосқан дүбірлі дода мәдениет майталмандары Зәкір Жақыпов, Оразкүл Алтынбекова және Ержан Бәйімбетовті еске алу мақсатында ұйымдастырылды. Саналы ғұмырында ауылдан алысқа ұзамай-ақ артынан Алатауда із қалдырған азаматтар болады. Мәдениет майталманы Зәкір Жақыпов, Оразкүл Алтынбекова және Ержан Бәйімбетовтер осы тұрпатты тұлға еді. Үшеуі де Жөлек топырағының атын асқақтатып, қапысыз ғұмыр кешті. Дүние емес, тос жинап, дүйім жұрттың алғысын алған жандардың есімі ел жадында. Бұған барлығында жиып, алтын басын иіп келген айтыс ақындарының құрметі дәлел. Жөлектің басқалардан бәсі биік, айтысты күтіп жүрген қанша ауыл бар. Жандарын өлең тыңдап жадырасын, тірліктің күйгенінен шаршадыңдар. Отызда орда бұзып от шашатын, Кенжебайдың жас кезін ой шіркін. Қарсы алыңдар, әйдіңдар, әйдіңдар. Жалпы сақына мүлде сағынып қаппын. Махамбеттер айтатын, батыр бастас, ақын жастас керектік. Енді балаларменен құрдасындай іреттерінде әзілдесіп, бір орамды ой айтып отса, оның ешқан сөкеттігі жоқ деп ойлаймын. Талантты өнерпаз Ержан Бәйімбетов дендеп келген дерттен жарық дүниемен ерте қош айтысты. Дегенмен өлшеулі ғұмырында аядай ауыл мәдениетін шалқар көкке көтергені әмбеге аян. Оның бір арманы аз ұлы айтыс ақындарын ауылға келіп, Зәкір Жақып пен Оразкүл Алтынбекова сынды мәдениет майталмандарының еңбегін дәріптеу еді. Енді міне өзі де келместің кемесімен кете барды. Төлебай ұлының аяқсыз қалған арманын аяқтау кейінгілерге сын. Сондықтан өнердегі ізбасарларының бастамасымен облыстық ақындар айтысы дүркіреп өтті. Айтысты біз көптен бері өзіміз жоспарлап жүрген болатынбыз. Негізінде осы Ержан бауырымыз жатқан жер жайлы болсын. Ол кезде өзі осы аға апамызбен осындай жасаған еңбегін бір елге тиек етіп, елге бір дәріптейік деген мақсатта бастаған болатын. Бірақ енді өзі үлгере алмай кетті. Енді осы сол Ержан бауырымыздың сол бір аманат деп мынау Еркінбек бауырымыз екеуміз осы мәдениет саласын ары қарай осы дамытайық, осы халыққа айтыс ұйымдастырайық, сол кісілердің еткен еңбектерін дәріптейік деген мақсатта осы ұйымдастырып отырып. Өнер додасында Мұхтар Ниязов, Мейірбек Сұлтанхан, Нұрмат Мансұр секілді кіл сөз жүйріктері сынға түсіп, нағыз шаппа-шап айтыстың берік үлгісін көрсетті. Ауылдағы аламанда ұтқырой, ұтымды әзілмен қатар Жөлек жауһарларының өрелі өнерге қосқан үлесі туралы тың деректер айтылды. Мәселен, үш түркін алтын домбыра егер Мұхтар Ниязовқа ең алғаш домбыра тартуды талантты өнерпаз Ержан Бәйімбетов үйреткен көрінеді. Сондықтан бөлек болмысы сағымға айналған асыл азаматқа айтыс ақтаңгерінің құрметі ерек. Жатқан жері бауырымның жайлы болсын, әрбір ісі ұрпаққа үлгі мекен, бір кезде өзі үйреткен домбырасын ауылына кеп тартатынын білді мекен. Нәгигәгім, нәгигәгім. Ауылда өткен айтыс өзінің ауылдың адамдары сияқты шынайы табиғи болады. Бұл енді басқа жердегі айтыс жасанды болады деген сөз емес. Көп жерде үлкен сахналарға үлкен дайындықпен барамын деп ақындар өзінің болмысын алыстап қалатын кездері болады. Ал ауылдағы халыққа осы шынайы кәдімгі өздерінің тағамдары сияқты, көңілдері сияқты, пейілдері сияқты өзі осындай бір дүниелер жақсы ұнайды. Және бүгінгі айтысқа тақырып болып жатқан Ержан ағамыз болсын, Зәкір ағамыз болсын, Оразкүл апай болсын, бұл кісілер осы елдің табанында жүріп, табан аудармай халыққа қызмет жасаған. Бұл жерде енді жасы келген кісілер бар, жастай кеткен кісілер бар. Ерекеңмен біз жатақханада да бірге жатқанбыз. Бұл сапарға келуіміздің де бірден бір сол кісіге деген құрметіміз. Бұл айтыс аламанының басты ерекшелігі сөз зергерлерінің өнерін қазылар емес халық бағалады. Сондықтан ауылдағы ағеден ағайынның алдында ақындар ақтарыла жырлап, үлкендердің ақ батасын алып тарқасты. Елдес Әбілда, Ғалымжан Қожақов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.